келесі жыршы Бердібай Тойғұлиев. Көлденең жатқан Маңғыстау қар жатпайтын қойеді дейтін термесімен Закария Сағындықұлының Көлденең жатқан Маңғыстау атты термесімен Бердібай Тойғұлиев ортаңызда. Қар жатпайтын ойдай сарыарқаны жаз жайлап, күздің күні болғанда біреуден біреу асырған, ей бәсеке жиын той еді, сауын айтып бес-оннан мыңдап қырған қой еді. Ортадан қойып болжалдық, халықтың аузын қаратып, ей жиынға жүйрік жаратып, талай қосты қалқаға қаншырдай бұтын таратып, белдеуге қойдық байлатып, арқан тағып ойнатып, алмадай мойын үзілтіп, жібектей жалын түзілтіп, ей көк ала сауыр көк жона керлікке салып мақпалдан, көргеннің көңілін қызынтып, ей қызықты сондай көрген біз күйіне салып шіркінді, қаңтарлық талай кіжінтіп, ей қосайла бұран шақыртып, түптен бір сүйреп жапыртып, мінбеген жылқы қалдырмай, көтермен күшін қапылтып, сөйтіп те жүрген қызықтан айырдай құдай жатылды. Бұл күндері болғандай бақытым қайтты шамадан, анығын ашпай қылмыстың түрбегі бізді қамаған. Ал қарумен баққан қарауыл, ал қарумен баққан қарауыл, қойдай түртіп санаған, көз алдында тұрсақты қатында бала зар болып, алқына қатын бала зар болып, көр алмастан біздерді көлделеңдеп жанаған, көз алдында тұрсақты ай жақындап бізге келе алмай, ал жақындап бізге келе алмай, алып та келген қонағын қолымызға бере алмай, кідірмей келіп кіруге өзіне өзі сене алмай. Негізіңі асыл жаралған, біз адай деген елелік, бекетте бұран шақырған, басқарған көптің құралын, ішімнен бекет бір шығып, сол еді жанған шырағым, мына жағай бес қалай еділден бергі жер дала, әруағы қойдай күңіренген, Маңғыстаудың қар ойы сол еді мекен тұрағым, киікті менен құландай жапырып өскен ел едік, саураннан бері айналып кідірген екен біздің ел, көктеңіз қолыс құлағым, ту тігіп жатқан ұраным, бұрынғы өткен қарттардан мінәжат етіп сұрадым, исламның шақтын сөндірген қайран тағалып отырмын, бұл өлсіне құланың, астым тақтай үстім тас, көлденең жатып жылдым бір алла деп
Жыладым, жыламай қайтып жылайын, мешіттер қалып барабай. Тастай қашып бұлдылар кітабы мен Құраным. Өй, жүргенде бір жерім қой сұрасаң, бұғалы көлай қоңырмай, төңірегі қой малғажай. Бұлғын ұстада жүргенде, қайырлы да болып ай байларым, шаруаларым қой болды жай. Топырақта шашты ойнар шөккен, онысым беді ой күлкін. Ежелден бекен ай жерекен, ата бабам ай белген. Ағын шөптігі бай салтанатын ай бүркіткен. Бұрында соңғы ой байқасам, жоқ екенде бәйгім ой құр кеткен. Жауыздардың ай өсегін бұл күнді бізді ай меңдеткен.